Жас сарбаз әскери патриоттық жастар қозғалысының қатары шахарымыздағы мектеп оқушыларымен толықты. Отан қорғаушылармен жеңіс күніне арналған салтанатты шара барысында қаламыздағы әскери патриоттық клубтарға сертификаттар табысталды. Ал оқушылар ант беріп, жас сарбаз қозғалысының куәліктеріне ие болды. Жалпы облыс бойынша 7000-нан астам жастар аталмыш қозғалыстың мүшелігіне қабылданған. Шара әскери спорттық жарыстармен жалғасты. Жас сарбаз әскери патриоттық жастар қозғалысының негізгі жұмысы жастарға адамгершілік тұрғыдан тәрбие берумен, оларды дене мәдениетімен, спорттың әскери қолданбалы түрлерімен шұғылдануға бағыттау. Бүгінде жастардың басым көпшілігі еліміздің дамуына өз үлестерін қосу мақсатында жас сарбаз қозғалысы қатарына қабылдануда. Әсіресе жеңіс мерекесі қарсаңында қозғалыс мүшесі атану олар үшін маңызды болды. Я чувствую большую гордость и мен үшін бұл үлкен мақтан, өйткені шараны жеңіс күні қарсаңында майданда мерт болғандарға құрмет деп білемін. Осылай кейініп, мерекеге өз үлесімді қосып жатқаныма қуаныштымын. Елбасымыз тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында жастарға патриот тәлім тәрбие берудің өте дұрыс негізде болу керек екенін көрсетіп айтқан болатын. Сол себепті жастар жылы аясында жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысы құрылған болатын республика бойынша, және де біздің Шығыс Қазақстанда қалыспай, біздің Шығыс Қазақстанда тұңғыш құрылып әскери патриоттық қозғалыс құрылды. Штабы құрылды жалпы облыс бойынша, барлық облысымыз бойынша әрбір ауданда және қалаларда жас сарбаз әскери патриоттық клубтары және де сыныптары жұмыс атқаратын болады. Семейде жастарға патриоттық тәрбие беру мақсатында спорттың әскери қолданбалы түрінен түрлі іс-шаралар өткізіледі. Бұл жолы қалалық жарыстарға мектептерден 10 команда қатысты. Әр команданың мүшелері сапта жүруден бөлек әскери спорттық эстафета мен автоматты шашып жинауда шеберліктерімен қатар төзімділіктерін көрсетті. Жалпы жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының негізгі міндеті жастарды патриоттыққа бейімдеу, батылдыққа және де тек қана әскери өнермен болып қана қоймай, оларды білімді де алғыр, нағыз елінің патриоттары ретінде тәрбиелеп бағыт көрсету, әскери өнерді дәріптеу болып табылады. Салтанатты шара барысында облыстық және қалалық айбын әскери спорттық жарыстардың қорытындысы айтылды. Оның нәтижесі бойынша қаламыздағы Шәкәрім атындағы гимназияның командасы республикалық жарыста Шығыс Қазақстан облысының намысын қорғайтын болды. Эльмира Жүсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей, телеарнасы.